Исан Мусыз Турдан Туры Эфирда Татарстан Хабарлары студияда Айгел Бәдрединова бүгін программада. Оғла да халық, оғла. Қазан арена стадионы өз тарихында бірінші тапқыр ин көп жанатарны қабыл етті. Футбол сүйушілер нешек жан атты. Айза Шаймарданов күзетті. Япония принцессасын Қазанда нәрсе шоқ қаттыра. Сенбекені да сұрашты, нешек бұл манара бізнің. Тарихи уақиғаның шоқиті Нияз Рахман болды. Жилек жимеш, яшелче өстіручілерге субсидия. Депутатлар қуанын қабыл етті. Өздерінің юрт-тирасы кишерліклерінде жилек жимеш ағашлар өстіру білен аңызда шығырленіштерге бірін ердем рәуші де йоқ едім. Парламенттің жираттағы сессиясынан Фейрузе Мәжитова. Дәмле Қазан! Қазан, Қазан, татар, қызық-қызығаларға сұрайлар бүтін әйбін. Чемпионат қынақлары Қазанда нелер ошы. Кафе, ресторанлар тәкдемін Ләйсан Сабирова барлады. Футбол бойынша дүния чемпионатының бүгін 7-ші күні бір отна илшин мәғнәсінде зур спорт уақиғасы шауқымында яши. Қазан бұл уақыт ішінде 2 ойын уздырға үлгірді. Кеше Иран бірен Испания командаларының шырашуына Қазан аренаға 42718 кіші келе. Бұл стадион тарихында ең зур сан. Аренадағына түгіл, урамнарда да бұл кеште мүңләген кіші еді. Кешкі Қазанның мүң таушылы хәңін Айзар Шаймартанов ешітті. Шоқырымнан артық елны жея ұзып, түрлі шығарлар қышқырып, хәм жырыла бейіп, 42 мүн жанатар көтерінгі рухта Қазан арена стадионына шулай ел тұтты. I love Kazan. Thank you very much. Good, thank you. Good play. Good luck to Iran. Viva Iran. Kazan. Excellent, excellent. Қазан бик яхшы шахар, мында қунақшыл кишилер яшай, барда айбет. Дүния біріншілігі халықтардың шул хәтлі дусаштырды ке, хатта түрлі жиылма командасы жанатарлары қышақлашып, бір-бірсінің командасына мәхәббәт аңлата. Иран, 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 Россия! Иран жанатарлары үшін бұл айрыша мүхим күн еді. 39 жыл ішінде бірінші тапқыр стадионға хатын-қызларыны кірттілер. Ә Иран иратлары үшін бұл айрыша шаян күн еді. Міне бұл фотода «Зинхар үшін бізні түшірмәгіз, хатынларыбыз бізні командировкаға кетті» деп өлі деген плакат тұтқан жанатарларыны көрірге мүмкін. Ә Қазан аренаға кіре алмаған жанатарлар ойынны фанатлар майданында құрады. Кімдір басып, отырып, ә кімдір ұятып. Ираннар хистеніп жан атса да бойында бірге 0 есебі білен Испания жеңді. Мен еладым. А это офсайд, я вообще не видел. Офсайд болған мекен, юқ ма білмейм, лекен менім кейфім түшті. Кейф түшті да Иранның өз түркімінден финалының 8-ден бір үлішіне шығу мүмкінлігі әлі бар. I was very proud of tonight's efforts from the. Бүгін мен Иранның барлық футболшылары білен де ғұрурланам. Біз Мароккыны жеңдік, Испания білен яқшы ойнады, қазір Португалия білен шырашабыз. Иран білен Испания ойнаса да түрлі үйлерден келген жанатарларыны да шаратырға мүмкін еді Қазан ұрамларында, мәселен Бразилиядан. I support the Iran. Мен бүгін Иран үшін жан аттым, алар бик мәрхәмәтлі һәм күшлі кішілер, ойында яқшы болды. Ә орты көп болмаған Испания жанатарлары жеңуіне бәйрәм етті. Бізге көбірек гол кіртірге керек еді, гәрше екі яқта яқшы хүжімдер ясады, ләкін біз жеңдік бейді, тағын нәрсе керек. Ойын біті, ә бәйрәм башлана ғына. Бұл Қазанда ұзған екінші шырашу алда тағын дүртеу бар. Енді келесі екшембе Қазан аренада Колумбия һәм Польша жиылмаларын көріп болаша. Айза Шаймарданов, Салават Мухаммадуллин, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Қазандағы ойында Испания футболисты Жерар Пеке геройға иленді. Иранға қоршы ойын башланыр алдынан Испания соқшысы Қазан арена газонына нәни қышшық күнуын көре, һәм аны қолына алып ұшыртып жібере. Дұрыс соңырақ қыш әйленіп қойта. Команданың екінші ойыншысы Иско аны қыр шетіне шығарып қойған. Футбол бәйрәме дәвам итә. Бүген көндіз Дания һәм Австралия командалары очрашты, исе бергә бер. Аннары Франция белән Перу уйнады. Ярты сәгатьтән кырга Аргентина, Хорватия жиылмалары чыгачақ. Тәртип үзіңнен башлана, мұның шулай екеніне қойбір ил фанатлары өз үрнегінде көрсетті. Сенегал жиылмасы жанатарлары Польша білен ұзған ойыннан соң өзләрі қолдырған шөпшарны жия. Бұл хәл Мәскеуінің арена стадионында бола. Олар үрнегін Саранскида Япония жиылмасы жанатарлары қабатлай. Қағаз шешелеріне олар өз секторындағына түгіл Колумбия жанатарлары трибуналарынан да алып жиып қойған. Қазанда ойын болмаған күндерде де футбол қораға мүмкін. Фанатлар майданындағы зур экранда һәр матч көрсәтілі. Олылар телевизор қорағында, балалар туп тебе. Тамақ ялға палырға, Қазан су ярынан Кремльге қорап, хызурланырға да бола. Бүгін хабаршыбыз Илдар Сафиулин шундай ел алды.
Жанатарлар майданына бірінші тапқыр келген кішілерге қой сияққа барырға деп хешкене де баш ватып тұрасы йоқ. Мында барсы да уш түбінде әкебік көрініп тұра. Оң яққа кетсең, мында оша үші орынлары түрлі тамақ ялға майданларын көрерге бола. Шунда оқ өзіміздің милли ризықлардан да ауыз етіп қарарға мүмкін. Әйінді сол яқта түрлі халықтарының қол ішленмелері. Оларыны шылай оқ өзің білен ұстатып аларға да бола. Үзек майданда барлық кішінің де иқтибарын жәліп етіп тұратырған зор экран. Россияның түрлі шәһірлеріндегі барлық ойындар нәқ мына шунда турыдан тұры трансляцияны. Қысқасы өзіңіне зор стадионда етіп тәхіз етерге мүмкін. Жанатарлар майданына келіп көруге барлық тамашашыларыны әлігі легендар Забива қоршала. Аның білен фотоға түшу енді ол үзіне көрі көркем ғадәткіне түгіл жанатарлар орасында шындай қоғидаға әйленді дейерге мүмкін. Біз дәлбәтті әйінді әлігі матурлық янынан битараф қына өтіп кете алмайбыз. Бик көп кенә әтенеләр монда үзләренең балалары белән киләләр. Андыйлар өчен монда махсус урын каралган. Күргәнебезчә, батут һәм башка күңел ачу уйнау мәйданнары белән бер рәттән дөнья чемпионаты белән бәйле төрле футбол мәйданчыклары да бар. Кем белә, бәлки киләчәктә әлеге шушы кичкенә генә мәйданда туп типкән балалар зур булып үскәч, илебез залын яклап дөнья чемпионатларында чыгыш ясарлар. Әйінді мұнысы жанатарлар майданының үшін үзәге дейерге мүмкін. Нәқ әлігі зұр экраннан барлық ұйыннар тұрыдан тұры трансляцияны. Қазіргі вақытта сәхнеде көргеніміз шәтірді шығышлар бара. Әйінді ұйыннар вақытында мұнда жанатарларының көптілігінен алма шәрлікте орын болмай дейерлік. Жанатарлар майданы білен танышып шығып, футболда жанатып орғаннан сың әлігі майданшыққа келіп, біраз ял етіп, хәл алырға да мүмкін. Шынки әлі олда таған бүк көп футбол ойынлары. Илдар Сафиулин, Даниил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Қазан бүгін чемпионатқа қоғылышы тағын бір рейтинг қалекті, біз поездмен қаракат етуші қунақлар орасында ең популяр шәхәрлерінің бірсі. Бүгін Қазандағы Манбуғат өзегінде видеоәлемте аша озған ұшырашуда бұл хақта Россияның транспорт министрі сөйледі. Евгений Дитрих сөзлерінше Россия Мисыр командалары ойнаған күні Қазан, Мәскеу һәм Түбән Новгородтан Санкт-Петербургқа бұлай 12 поезд жіберілген. Чемпионат башланғаннан бері бұлай поездларға отырып 2,5 миллион пассажир қаракат еткен. Сервис бесплатного проезда очень популярен. Поезда бушлай йөрү бу хезмәт шактый популяр. Төркем этабы уеннары узачак шәһәрләргә итүче поездлардагы урыннарның 90%-на, плей-офф матчларын кабул итәчәк шәһәрләргә барачак поездлардагы 68% урыннарга бронь салынган. Россия, Аргентина, Мексика, Колумбия, Америка Кушма штатлары һәм Кытай җанатарлары моннан актив файдалана. Ә популяр юнәлешләр Мәскәү, Санкт-Петербург, Казан, Түбән Новгород һәм Адлер. Бүгін Қазанға Япония принцессасы келді. Хисака Такамада тарих білен қызықсына фотоға түшерге ярата, һәм Япония жиылмасы үшін жаната. Бүгін ол күн жиылды деп тұрмады, Қазан Кремлінде экскурсияда болды. Бұл ханымның Қазанға ғына түгіл, Россияға сәфәрін ешін тарихи уақиға болып санала. Һәм аның футболға мекебен екенін нәрседен біліп бола. Нияз Рахман репортажы. Бұл Япония императоры ғойлесі ағзасының Россияға бірінші тапқыр аяқ басуы принцесса Хисака Такамодының әлігі сәфәрі футбол чемпионаты білен бәйлі. Маны қолындағы сумкасы да ескерті. Құлағындағы олқасы ғыммен туп формасында. Аяқтан иғарлық жилдеп тұрмай император келіні Қазанның ең жилді ораны Кремльге экскурсияға шыға. Бірінші тоқталыш Құлшариф мәшеті принцесса қолынан фотоаппаратын түшірмей ол фото білен мауға екен. Башына яулық біркенген Такамаданы мұнда барсы да қызықсындыра. Айруша мен әбу зәркен макетіні иқтибар білен күзеті. Күрән 1934 жылды Японияда басылған. Хәм ол бірден бір Японияда дүния көрген басма ғарап тілінде, аның азақы бетлерінде Япончада язмасы бар, шуларыны мауғып, түшіріп алды ол. Мәшеттен шығу білен Благовещение шерковына таба уақытылар Хисака Такамода тоқтап Сейімбека мұнарасын фотоға түшіра. Принцессын ұзаты берген Зиля Уалиев айты өнші, оны бізді түрлі милетлерінің шулай тыныш яшау шақ қаттырды дей. Сейімбекені де сұрашты, нешек бұл манара біздің шушы өзі біздің ханбекеге бәйлі иконаға кірсек, анда да ол бек қызықсынды. Япония принцессасының Татарстанға келуі үшін мағынасында тарихи уақиға, шынки сүнгі тапыр император ғойласы Россияда мұнан 102 ел ілік бұла 1916 елда бірінші бүтін дүния суғышы барышында. Қазан Кремлінің асан қунақ Рубин базасына юл тұтты. Мұнда чемпионат уақытында Японияның жылма командасы яшы. Мұнда келеу юққа төгіл. Такамада қоным Япония футбол федерациясының мақтаулы рейсі. Хатта команданың символы болып тұрақым. Өз жылмасын ұзату бері. 19 күнді Саранскіда Япония білен Колумбия ойының қораған. Японияның футбол сүйішілері оны туғыры жанатар боларақ біле.
футбол турнирмент. Ол біздің команданың символы, хәм юққа ғына түгел, ол болғанда біздікілер ешірақ жеңе. Біздің принцесса футболны бек ярата, хәм аның гіл жиылма команды білен енешеде болуы, иқтибар етуі шуны көрсеті. Шулай ук принцесса Баумын урамына бөлек аларға туқтаған утыраулар иліне қозыннан фотоларғына түгіл, ә тарихи истеліклер алып кету үшін. Нияз Рахман, Марат Саидгар, Аев, Яңоғастыр каналы. Танылған қонақлар принцесса білен ғына шекіленмей, 27 июнде Қазанда тағын бір ұлы шәхіз, Германияның әлекігі канцлері Герхард Шрёдерні кітәлер, оның Рустам Минниханов білен шырашу планаштырыла. Біз чемпионатының шын мәғнәсінде тәмлі яңалығына озғына сыңыра қайанып қойтырбыз, қазір башқа хабарларға. Сіз Татарстан хабарлары топшыруының тіп шығарылшын қорысы солдағы минутларда. Жилек жимеш, яшелче өстүрүчүлөргө субсидия. Депутатлар канун кабыл итти. Өзлөрүнүн йорт тирәси кишерликлеринде жилек жимеш агачтар өстүрүү менен андай шөгүлдөнүштөргө бирин жардам рөүшү да жок эле. Парламенттин чираттагы сессиясынан Фейрузе Мажитова. Суворов училищесинде фуражкалар ичти. Алга таба Суворов училищесин тамамлаучулар нерсе менен шөгүлдөнөчөк? Ойзо Шаймарданов. Бүгін Рустам Минниханов Испанияның Россиядегі уәкілі Игнасио Ибанес белән ұшырашты. Хызмәттәшлік турында сөйләштеләр. Бу туризм, мәдәният, фән, мәғариф өлкәсе. Қазан университетында испан үзәге эшли, президент Игнасио әфәндіні Испания жиылмасының жеңуі белән құтлады. Қунақ исә командаларының Қазанда ойнауына шатлануын һәм юғары дәрәжәдә ұйыштырылуын әйтә. Президент Иран Республикасының Россиядегі ғадәттен тыш һәм тулы вәкаләтле вәкиле Мехди Санаи белән дә очрашты. Иқтисади элемтәләрне нығыту мөһим ди Рустам Минниханов. Ике арада Ислам банкингы хәләл яшәү рәүеше дә актуаль. Президент Иран эшмәкәрләренә Россия базарына чыгарга тәкъдим итә, чөнки Россиядә Иран товарларына ихтияҗ зур. Татарстан Кытай белән дә эшлекле мөнәсәбәтләрне нығыту яклы бу хакта сүз түләү терминаллары өлкәсендә дә баручы Pax Technology Limited Кытай компаниясе җитәкчелеге белән очрашуда сөйләштеләр. Татарстан Кытай провинцияләре белән тыгыз элемтәдә уртак проектлар Амоний Хайер. Бүген Казан Кремлендә тел мәсьәләсенә ачыклык кертеләр, ул Дәүләт Думасында сишәмбе көнне каралган закон проектына кагыла. Бу көнне кабул ителгән карар нигезендә проектка төзәтмәләр кертү өчен төбәкләрнең һәм депутатларның 30 көн вакыты бар. Хәзер һәр яктан да аңлашып, эш дәвам итә, диде президентның матбугат хезмәте җитәкчесе урынбасары Илья Галимова. Ул Думада депутатларның мәгариф турындагы законга үзгәреш кертү өчен түгел, ә әлеге закон проекты белән бер документ булып баручы карар өчен тавыш бирүен ассызыклады. 19 июнь көнне депутатлар закон проекты өчен түгел, ә шушы проект белән берлектә барган постановление өчен тавыш бирделәр. Шушы постановлениедә туган телләрне өйрәнү хакындагы закон проектының икенче укылышына нинди үзгәрешләр кергә тиешлеген язылган. Өченчедән, кабул ителгән документ хәзер барлык инстанцияләргә юлланачак. Югарыда әйтеп узган постановлениегә барлык булган үзгәрешләрне кертү өчен 30 көн бирелә. Узган ел Татарстанда 2 миллиард сум бюджет акчасы исраф ителгән, бүленгән сумаларда максатчан файдаланылмый, дәүләт милкендә үзләштерәләр. Әлеге санны бүген Хисап палатасы Дәүләт Советы сессиясендә җиткерде. Депутатлар каникулга китәр алдыннан соңгы тапкыр җыелды һәм берничә мөһим мәсьәләне карады. Кемгә акчаны арттырдылар, кемнекен шул килеш калдырдылар? Утырыш залыннан Фәрүзә Мәҗитова. Тәртибендә 31 мәсьәлә. Эшне салым кодексына үзгәреш кертү турындагы канунннан башладылар. Оешма технопаркларга гадиләштерелгән салымны 2020 елга кадәр озынайттылар. Прошу поддержать решение комитета. Физик затлардан җыелган салым һәм федераль бюджеттан алыначак субсидия Татарстан бюджетын 15 миллиард сумга арттырачак. Акчаларны кая куячаклары турында финанс министры бәян итте. Юллар төзү, хезмәт хакы түләү балаларга да өлеш чыга. 2 айлыктан һәм 3 яшькә булган балаларга урыннар Мөнчә садиклар төзү мәсьәләсендә узган ел бюджет ничек тотыла? Моны хисап палатасы тикшергән. 2 миллиард сумнан артык акчаның исраф тотылуы ачыклана. Казан, Кама тамагы, Болгар, Васильево бистәсендә станоклар, спорт һәм медицина җиһазлары эшсез тора. Яңа Чишмә, Югары Ослан районнарында юл эшләренең бәясе арттырып күрсәтелә. Биектау районында күлнең төбе кәгазьдә чистартыла, чындыкта юк. 72 түрәне җавапка тартканнар, 3-сен кулганнар. Возбуждено три уголовных дела. Уз вәкаләтләрен арттырып җибәргән өчен мошенниклык матдәсе буенча 3 җинаять эше кузгатылды. Дәүләт акчасына күчемсез милек җиһаз сатып алу очраклары бар. Бүген каралган тагын бер мәсьәлә шәхси хуҗалыкларда яшелчә, җиләк-җимеш үстерүчеләргә субсидия бирү. Бу хакта канун проектын депутатлар беренче укылышта кабул итте. Безнең моңа кадәр үзләренең йорт тирәсе кишәрлекләрендә
жилек жимыш ағашлар үстіру білен, анбіле шығылен үшілерге бірін ердем рәуші де юғиды. Татарстан құлланы кәрзейініне кірген азық түлік көлеміде шоқты бәхәс ұятты. Федераль закон бойынша оны хәр 5 жыл сайын расларға керек. Еллар оза, әкәрзейіндегі товарлар үзгерме енәсі. Ол кішінің түп социалы мәдәні, хәм физиология иқтияжын көнәгәдіндірге тиеш. Все-таки мы рассматриваем законопроект несколько в иной плоскости. Без хазыр бу мәселені сессияда қарайбыз. Моңаршы законопроекты сізге комитетларға жіберілген еді. Егер сұрауларыңыз бар екен, нишлеп онда бермедіңіз? Көп балаларға берілген жер участокларына коммуникация сузу мәселесі де шетте қалмады. Хүкіметіміздің жетекшісі премьер-министр Алексей Валерьевичтің бірер орынбасары бұл мәселені өзі қол астына алуға тиіс. Чүнки бүгінгі күнде де Мәскеуден бұл мәселеге ақша келмеген екен, біздің әлі бөтен шешілер жолдары да бар. Бүгін депутатлар яшьләр эшләре һәм спорт министрлыгын икеге айырды. Берсе яшьләр, икенчесе спорт өчен җаваплы булачак. Бүгенге утырыш ялкынлы чыгышларсыз, бәхәсләрсез чагыштырма чатыныч узды. Алда парламентның каникуллары. Депутатлар җәйге ялга китә. Кабат тулы составта алар сентябрь аенда җыелачак. Резем Әжитова, Рәмзел Гарипов, Яңағасыр каналы. Бар күшіге болышырға әзір тұрған ханым, қазір өзі ердемге мұқтаж түбен қамыда ешевші Лилия Герасимовға Германия табиплары қорқыныш диагноз қоя. Иван үшекте яман шыш дауалану үшін 4 миллион сом ақша керек. Герасимовлар ғойлесінің аны көтеру мүмкінлігі йоқ. Олар бүгін битараф болмаған күшілер ердемінен мүтлені. Шәхси архивта соқлана тұрған кадрларда шат көңілі жырларға яратушы бәхетлі ханым. Лилия Герасимовға 43 еш, кеуді, 15 ешлік қызы яратқан іші бар. Әмі бұйылның 23-ші мойында оның тұрмышы остызке келе. Лилияге қорқыныш диагноз қойла. Иоан ішекті, Йоман шыш. Она похудела, мы экстренно обратились в больницу. Ол кенет бек нық ябықты. Табипларға мұражағат еттік. Бізге жидди анализ өткәру керекілігін айттылар. Германияға ел тұттық, онда кешікместен операция ясарға керек деп білдірділер. Қазір Лилия Германияда операцияны уздырылған, медиклар тулысынша соғу мүмкінлігі бар деп шандыралар. Әмі оның үшін тірнеклену курсын өту сұрала. Реабилитацияның бәйесі 4 миллион сом. Мы просим горожан помочь этому человеку. Халебізден келе тұрған шығымнар түгіл, халықтан ярдам сұрайбыз. Лилия өзі хар уақыт болышырға ашқынып тұрды. Ярдам сұрап келушілеріне кере бір мұйды. Хатта мен қаршы түшкенде де болышты. Хазір міне өзі біз мұқтаж. Оқша керек болғаш, ері хатта фатыр есебіне банктан кредит алған. Лекін бұғына жетмей. Константин оқшаны қойтарырға шандыра ішіліп борышларыны қоплаяшақмын дей ол. Я готов отдать потом эти деньги своим трудом. Машиналарны ремонтлау, полировка белән шөгыльләнәм, җибәрелгән акчаларга скриншот ясап миңа юллагыз, хәлемнән килгәнче ярдәм итәчәкмен. Лилиягә булышыр өчен акчаны аның шәхси исәп-хисап счетына күчерергә кирәк. Телефон һәм карта номеры экраннарда. Люцина Тфулина, Эльвира Сафиулина, Евгений Лызаев, Яңағасыр каналы, Түбән Кама. Бұл минутларда кіші язмышына битараф болмаушылар Қазанның филармония скверіна жиылды. Мұнда Россияның от Қазанған Татарстаны халық артисті Салават Фәрхетдинов һәм башқа танылған елдіздер қатнашында хайрия концерті бара. Анда бұшылай кірге бола. Сквер янында мақсус тартмалар орнаштырылған. Жиылған ақшаларыны Артур білен Альберт Мұстафиннар ғойлесіне дәвалану курсларына бару үшін топшырашақлар. Игзәкләрдә церебраль параличлы, күз нервысы зарарланған, тірнәкләне үшін 423 мін сум ақша керек. Хайрия концерты иртәгәдә узаша, ул кешкі жидедә башлана. Өзі біз шушы шараларда қатнаш алған біз екен, біз барбарда көңілді әнедедер ғырулық есі кешіріп айтып бітәбіз, бізді бұл үшке өлішімізіні кірті алдық деп. Әлбәтті, мұндай концертлар гіл жауаплы, біз бектіреп шушындай концертларда қатнаша, біз гіл қатнашырға тұрыша, біз... Бүгін Қазанның Суворов училищесінде шығарылыш кешесі 52 егіт 7 ел бойымында білім алып, бүгін аттестатлы болды. Училище үшін бұл 70-ші шығарылыш. Көпке ашқан фуражкалар, көз яшьләр һәм үмітлі келешек турында Айзат Шаймарданов. Товарищ генерал майор Исран Шепков. Да, Чубенко Владислава Геннадьевича. Міне ол Суворов училищесін бары бишілі білгісіне таманлаған оқушылар 6 медальге 7 кішігін әлайық болған. Сейчас это престижность. Хәрби болу хазір абыройлы саналы, хызмет хақларда юғары офицер болу хазір ғырурлық бейт. Олар бүгін ақ кейімнен Суворовшылар тонтаналы шырақларда шулай кейіні. Бүгін мұнда 52 егет аттестат алды. Олар 7 ел мұнда білім ала мақсус режимде яшай. Фатиханы Узәк хәрби округының хәрбиләре һәм республика жетекшілігі юллады. Татарстан жетекшілігі үшін училищенің ничек яшауы бик мүхим. Біз инфраструктураны яхшыртыр үшін һәр дайым ярдәм иттік һәм алға таба да булышып тұрашақбыз.
Арби оркестрның бие, музыка келеуі һәм патриотик жырлар. Шығарылыш бәйрәме мында шулай дәвам итә. Рәсми өлеше тамамлағач, фуражкалар ашты. Иң дулкынландыргыч мизгел яш хәрбиләр бер-берсе белән саубулаша һәм әтиәниләре белән очраша. Ния Сыдыковны да Мамадыштан гаиләсе котларга килгән. Бер мизгел шикелле үтеп китте 7 ел вакыт. Бәләкәй генә малайны биргән, нинди зур егетләрне үстерделәр. Сүз юк. Башта Елена өчен инде әниләрне сагындыра иде. Манасың вакыт белән Нияз хәзер өчүче булырга тели укуын Краснодар хәрби училищесендә дәвам итәчәк. Бергә укыган 52 чыгарылыш укучысы да хәзер төрле якларга таралачак. Бәйрәм рухы чыгарылыш укучыларында гына түгел, гомумән Суворов училищесендә белем алучы һәркемдә хәзер зур шатлыклы вакыйга әзерләнә. Ул да булса, әлеге территориядә төзелеп килүче 4 катлы тулайтырак, ул 600 кешегә исәпләнгән һәм инде 1 сентябрьдә төзелеп бетәр дип ышандыралар. Димәк, озак көтәргә калмаган. Айза Шаймардан, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Чемпионат яңалықларына әйләнеп қойты, қонақлар Қазанға футбол қорарға естәлікілі ұрынлар көрігігіне түгіл тәмлі ұшарға да келі. Ауыз итерге тейшілі ашсу есімлігінде ішпішмақ, пілмен, борщ. Қазан кафе-ресторанары қонақларының тілеклерін еске олып, менюға түзетмелер күртіп тұра. Оларының бір үшкінін Лесен Саберова көрді. Ашсу сталары әзірләп, официантлар ташып кына әлгірсін үзбек ресторанында үш қойны. Кунаклар саны қызыған табаға бастыра. Келушілердің саны үш ярымға артқан. Кеше иранлылар бүгін колумбиянекілер табын янында футбол қорай. Едят много мяса. Келген кунаклар көпләп ит ашы. Ни сәбәплі шулай болуын аңлата да алмайбыз. Айрыша плау яраталар. Күніне қобат-қобат пішірге тұру келе. 15-20 килограмм плау пішіребіз. Ғымыр болмаған көрініш. Иран, Мисыр кунаклары пәхләуе сұрай. Россия халқы шек-шек, Европа халқы тирамису түрлі мусларға үстінік бере. Кунаклар тілегенің істе тұтып, күніға өзгәр ішкіртелер тілі екен, ашына бұрышлап, хинкальны қыздырып берелер. Міне бұл келген кунакларының ашы тұрған ризік жиылмасы. Бірде итнің нендегіне түрлері үк, бірде қатты ашы алған итнің енді тонналап үлшілер. Тәбілі тіліні де қызғанмай қозан официантлары, олар бірнеше тіл біле. Сұраушыларға татар ішпішмағының бәліштен нәрсәсі білен айрылуын дірі саңғатыра керек бейді. Китайыслар, иранислар, қам... Англичанлар тоташа прям кызыксыналар шундай типа о Казан эй Казан Казан татар кызык кызык аларга ат сурыйлар берен сурыйлар Англиядан келген кунаклар алар көбүрөк урак алалар чындап да урак алалар прям алар үчүн ниндидер тиги вау вау Көпшілік ресторанларда менюны орыс, инглиз, француз, испан, қытай тілдеріне тәржіме еткендер. Бізге сіздің итлі бәрәңгілі үшпішмақ формасындағы қамыр ашы ұшады. Олар ит һәм дүгі бұтқасы ұшадық, меште пішірілетірген милли бәлішті хош келді. Туристлар қонақшылығымызды көрсін үшін барысында әшілерге әзір. Соңғы клиентқа қадар қызмет көрсетеміз. Қонақ ашы қара қаршы қонақлар рахмет езінен шәйлік ақша қалдыра. Әйтек Германия кішілері заказының түгел 10% көлемінде. Шәйлік ақшаны иліне қарап түрліше берелер. Кімдір ол ақша енді ризық бәйесіне кірген деп саны, шәйлік қалдыру командаларының жеңу-жеңілуіне де бәйлі. Қазан чемпионат вақытында гастрономик рекорд көйерға есәплі Татарстан башқаласы ең тәмлі маршрутлары білен тарихқа кіріп қалды енді. Шоқ көзел. Біз бұ шәрден сөйдік. Лейсан Сабирова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Есігізге түшіребіз, бірнеше минуттан Аргентина һәм Хорватия жиылмалары арасында ойын башлана, олар Түбән Новгородта ұшыраша. Әмін сізімен саубуллашам, сәлеммен яшәңіз. Болгар радиосы һәм Казанның Совет районы хакимияте шәһәр халкын һәм кунакларын Сабантыйга чакыра. 23 июнь көнне Тынычлык бистәсендәге Сабантый мәйданында Болгар радиосы сәхнәсе янында көтеп калабыз. Махсус кунак Ришат Тохватуллин. Без төрле, төрле эшләр башкарабыз, төрле җирләрдә яшибез. Уй-хыялларыбыз төрле. Әмма безнең барыбызны да Шәһри Казан берләштерә. Шәһри Казан синең өчен, синең турында. Мин язылдым, син дә языл. Газетаға язылышыларының білдіру һәм құтлаулары бушлай басыла. Біздікілер әр уақыт жиңу яулай. Олар түге. Әбілары. Әлдарадыда өзі біздікілер үшін орзан бәйден соту. Икі камералы индізет өткіші бары тек 14999 сум.
кассада карта рәсмиләштер һәм син дә безнеке бул. Сезне Эльдорадода көтәбез. Успейте на чемпионат грандиозных скидок в автоцентр марка Nissan. Только в июне заберите свой Nissan без дилерской наценки. Звоните 4-5-3-1. Казанские ведомости. Газета о Казани и Республике. Газета для дома и вашей семьи. Три разных индекса на любой вкус. А еще подписчики Казанских ведомостей могут подать бесплатное объявление. Кто против? Я за. Коррекция зрения от 15 тысяч рублей за один глаз. Клиника Кузляр. Мы тщательно проверяем аккумуляторы АКОМ. 46 контрольных проверок. Высокие пусковые токи, соответствие всем техническим характеристикам, отсутствие внутренних дефектов. Все для того, чтобы машина заводилась всегда и при любых условиях. АКОМ. Гарантия 36 месяцев. Так, чай пил. Пил? Мал? Мед. А, мед ел. И пил тоже. А май? Май ел. Май не ел. Елмай. Натуральное масло Елмай в магазинах Августина. Спешите. Елмай, ошатуется с май. Девчонки, а вы «Трип плюс два» уже смотрели? Говорят, забавный. Ну, Ленка, тебе лишь бы кино смотреть. Кино ласит, он сам себя не запустит. А ну, работать пошли. Да запустим. А потом вместе посмотрим. Казань-Оргсинтез. Сила традиций. Сәлеметсіз, құрметті телевизор қараушылар, эфир үзешін хауа тұрышы білен дәуам еті. Республикабыздағы хауа шартлары турында толырақ қысқа ғана мәғлүметтен соң. Хауа тұрышы шығарылышының иғанешесі, жиылмалы жиһаз жасаушы Данил Мастер. Сіздің өлшемдер бойынша ясалған орзан дәйегі сифатлы ош бөлмесі тілейсіз мен. Данил Мастер сіздің тілекілеріңізді шынға ашырар. Бары тек июнь айында 20% ташлама білен. Данил Мастер, Қозан шәһәрі Востани урамы, 23-ші үй. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүмәте буенча көне якын шавышта хава шартлары үзгәрә, яул шәнәр көтелми. Соңарып куна булса да җәй җылы көннәре белән сыендыруын дәвам итә. Төне якын шавышта да җил тына, яул шәнәр туктый. Татарстанның төньягы, әгәр Жемензелә Менделеевскида көндезге сәгатьләрдә бераз яңгыр явуы ихтимал. Ял көннәрендә бик эссе һава көтелә, температура урыны белән 32 градусны тәшкил итәчәк. Ә җәмәгать төне якын батыш, Арча, Кукмара, Балтачта аз болытлы һава, җил көнбатыштан уртача тизлектә исә. Көнбатыш, Болгар, Буаш, Апрельдә аяз һава. Температура шактый күтәрелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда көн кояшлы һәм җылы булачак. Көн күрке кояш, күңел күрке уйлар. Уйларыбыз һәм эшләгән эшләребез якты һәм матур булсын иде. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмәт. Һава торышы чыгарылышының иганчесе Фармта клиникасы. Европа стандартлары буенча Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 292-66-77. Клиника ФармТ. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292-66-77. Ваш палавыз Козанда оз бұлытлы хауа күтілі. Температура 26 градусқа қадар. Дүния күн батыштан орташа тезлікті жел. Атмосфера басымы тірекіміш бағанасының 751 мм тәшкел ете. Хауаның шағыштырмаша дымлылығы 41%. Жердің магнит қаратыныш. Бүгінгі хауа тұрашы турына мінешулар сізнің үлін мен Лейсен Шарифуллин ұйдым. Сау болығыз.